Қайырлы кеш, қадірлі көрермен, эфирде жаңалықтар. Сіздермен бірге Рахат Мұратұлы, сурд аудармада Оксана Течка. Алдымен аңдатпаға зер салайық. Мемлекеттік бағдарлама игілігі. Бүгін Қостанайдағы юбилейный шағын ауданында 110 отбасы баспаналы болып, қоныс тойларын тойлап жатыр. Қасиетті жұма Сачиков ауылының тұрғындары үшін де қуанышты күн болды. Ауылға көптен күткен ауыз су жетті. Мигранттар мәселесі, шетелдіктердің Қазақстанға келу және елде қалу ережесіне өзгерістер енгізілді. Премьер-министр Алихан Смайлов түріктің Аларка холдинг компаниясының президенті Елдіз Үміт Нуримен кездесті. Кездесуде энергетика, теміржол және автожол құрылысы, су тазарту, қалдықтарды қайта өңдеу және тағы басқа салаларда жаңа инвестициялық жобаларды іске асыру мәселелері талқыланды. Үкімет басшысы бірқатар ірі инфрақұрылымдық жобаларды іске асыруға қатысып жатқан Аларка холдингтің жұмысы Қазақстан үшін маңызды екенін атап көрсетті. Қазіргі уақытта Алматы облысында үлкен Алматы айналма автомобиль жолын салу жөніндегі жоба сәтті аяқталып келеді. Премьер-министр еліміздің өзекті инвестициялық пулында экономиканың түрлі салаларындағы 850-ге жуық перспективті жоба бар екенін айтты. Кездесу қорытындысы бойынша келіссөзді жақын арада жалғастыру туралы уағдаластыққа қол жеткізілді. Еске салайық, кеше мемлекет басшысының жарлығымен мәжіліс таратылып, мәслихат депутаттарының өкілеттілігі тоқтатылды. Бұл туралы президент арнайы мәлімдеме жариялады. Енді мәжіліс сайлауы 19 наурызда өтеді. Жалпы 7-ші шақырылымдағы мәжіліс жұмысында барлығы 264 заң жобасы болды. 191 заң жобасы қаралып мақұлданды, сенатқа жолданды. Осы кезеңде парламент 191 құжатты қабылдады. Президент 188 заңға қол қойды. Мәжіліс қабырғасында қабылданған заңдар түрлі саланы қамтиды. Әр құжат тиісті комитеттерде талқыланып, жалпы отырыстарға шығарылды. Мәжіліс депутаттарының 70% партиялық тізім бойынша, 30% бір мандатты округтер бойынша сайланады. Бұл қазіргі сын-қатерлерге төзімді әрі сапалы теңгерімді саяси модель құруға бағытталған. Сарапшылар пікірі осындай. Бастысы, күшті президент, ықпалды парламент, есеп беретін үкімет формуласы іс жүзінде жүзеге асады. Я считаю, что мәжілістің жұмысында белсенділік пайда болады деп есептеймін. Бір мандатты округтер бойынша сайланатын депутаттар арасында бәсеке болатыны сөзсіз. Сондықтан мәжілістің жаңа құрамы өзгеше жасақталады. Партияларға да халықтың сенім артады. Бұл президент ұсынған саяси реформалардың бір тармағы және ол жүзеге асып, саяси қоғамдық өмірге оң өзгерістер әкеледі деп ойлаймын. Мәжілістің жұмысына менің ойымша осы бір мандатты округтен шығатын депутаттардың жұмысы әсер етуі мүмкін. Әркім өз өңірдің проблемасын көтереді және де ол тек сол өңірде қалмай, ұлттық деңгейге шығатын болады. Бәсекелестік болады, бірақ дегенмен де тек қана партия аралық күреспен қатар мажоритарлық системада жеке азаматтар да өздерінің ұсыныстарымен, өздерінің белсенділігімен саяси аренада көріне алады. Дамудың жаңа кезеңі мемлекет басшысының мәжіліс депутаттарын кезектен тыс сайлау туралы шешіміне қатысты қостанайлықтар пікір білдіріп жатыр. Бұл конституциялық реформаға саяси жүйені жаңғыртудың бір кезеңі. Демократиялық елдің көрінісін айқындап, мемлекеттің дамуына оң әсер етеді, дейді облыстық мәслихат депутаты Бауыржан Тибеев. Ол енді жаңа өзгерістер, жаңа Қазақстанға лайық, соның ішінде алтын ала президентіміздің бекітуімен заң бойынша келесі енді мынау 19 наурыз күніне сайланған сайлау күніне өткізуге енді мәжіліс парламенті онда түсінікті 70% партиялардың тізімімен бойынша депутаттар сайланады, ал 30% соның ішінде ол енді бір мандаттық не сайлау округтарында солай сайланады. Ал енді облыстық мәслихаттарға келсек, депутаттарына, онда 50% партия тізім бойынша, ал 50% ол сол бір мандаттық депутаттар. Ал аудандық және қалалық облыс қалаларда, онда 100% бір мандаттық округтармен сайланады. Елімізге керек болып тұрған депутаттар, ол елін сүйетін. Шын
сол беріліп жұмысын, депутаттық жұмысын істейтін азаматтар керек болып тұр. Ол арамызда бар, бұрынғы депутаттар ішінде, қазіргі сондай депутаттар келеттіп, зам бойынша соны күтіп отырмыз. Әрине, сол азаматтардың арқасында өзгерістер ертең емес, бүгін болады деген сеніміз бар. Соны енді бәрімізде бүкіл халық, мынау Қостанай өңірінің тұрғындарын бәрін сол сайлауға қатысуға шақырамын. Келіңіздер, сұрақтарыңызды депутаттардың алдында кездескенде қойыңыздар, әрине сайлауға қатысыңыз. Жаңа Қазақстан үшін бәріміз бірге болайық. Ағымдағы жыл 110 отбасы үшін есте қаларлықтай басталды. Олар бүгін қоныс тойын тойлап жатыр. Юбилейный шағын ауданындағы нөмірі 49-шы көпқабатты тұрғын үй қолданысқа беріліп, облыс әкімі пәтер кілттерін табыстады. Тұрғын үй нұрлы жер бағдарламасы аясында салынған. Қоныс тойын тойлап жатқандардың бірі Камзиновтар отбасы. Бұған дейін пәтер жалдап тұрған, өз үйлерінің кілті қолдарына тигеніне сенер-сенбестерін білмейді. Себебі бұл олардың көптен күткен қуаныштары. Енді бала-шағасымен үш бөлмелі пәтер иелері атанды. Бәріне осы мемлекетімізге көп-көп рахмет. Осы мүмкіндік беріп отырғанға, көп бала ата-аналарға. Осы бағдарлама, нұрлы жол бағдарламасы арқылы отырмыз. Өте қуаныштымыз. Көп күткенімізге, арманымыз орындалғанымызға мемлекетке көп-көп рахмет. Қаланың жаңа ауданынан бой көтерген көпқабатты үйдің құрылысы осыдан 3 жыл бұрын басталған еді. Мердігер ұйымдарының жауапсыздығынан құрылыс аяқталмай тоқтап қалған. Өткен жылы жұмыстар қайта жанданып, 2023 жыл пәтерлерін күткен тұрғындар үшін жемісті болды. Бүгінгі қуанышты сәтті күтіп болсын. Өзімді сіз сияқты қуанып отырмын, өйткені түнім әр адам үшін, әр отбасы үшін баспана мәселесі ең өзекті мәселенің бірі. Сондықтан бүгінгі қуанышты сәт тағы да құтты болсын деп, мемлекет тарапынан салынған үйлер бүгін көп балалы аналарға беріледі. Жетім азаматтарға берілетін болады. Осы қуанышты сәт тағы да құтты болсын, тек қана болсын, береке болатын болсын. Бұл үйде 110 пәтер бар. Оның басым бөлігі халықтың әлеуметтік осал топтарына жататын отбасыларға берілген. Және пәтер кезекте тұрған азаматтарға да тиесілі. Қостанай қаласы әкімдігі жанындағы тұрғын үй комиссиясының отырысында тұрғын үйлерді пропорционалды бөлу әдістемесіне сәйкес пәтерлер кезекте тұрғандар арасында бөлінген. Сапалы үй деп атады. Ең негізгі сол ғой. Жұмыс бастағаннан оны аяғынан жету керек. Иә, қиын болды. Мынау құрылыс материалының қымбаттауына байланысты және де пресс білімдеріміз көп себептер болды, бірақ қана бастаған істі аяғынан бітіру керек. Сол негізгі мәселе. Қалған сол үш үйді де сол жылдың аяғынан бітіреміз. Көп азаматтар осындай пәтерлерге ие болады. Аталмыш шағын ауданда әлі құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатқан үш көпқабатты тұрғын үй бар. Облыс басшысы ол жұмыстарды да ағымдағы жылдан қалдырмай бітіріп, иелеріне пәтер кілтін табысталатынына уәде берді. Әйгерім Төлепова, Олжас Есенжігітов, Қостанай телеарнасы. Облыста мемлекеттік бағдарлама аясында елді мекендерді сапалы ауыз сумен қамту жобасы қарқын ала түсті. Қостанай ауданына бұл мақсатқа бағытталған қаражат мерзімінде игерілуде. Мәселен, Сачиков ауылындағы үйлер орталықтандырылған желіге қосылып, тұрғындар тіршілік нәрімен қамтылып, қуанысып жатыр. Қостанай ауданының Сачиков ауылының тұрғындары көптен күткен қуанышқа кенелді. Қазіргі күні 3000-нан астам тұрғын үй таза ауыз сумен қамтылып отыр. Халықты ауыз сумен қамту мәселесі Сачиков елді мекенінде де оң шешімін табуда. Осыған дейін жергілікті халық ауылдағы жер астынан тартылатын тұзды суды тазартып ішіп отырған. Бұнда тұрғындардың басым бөлігін зейнеткерлер құрайды. Су тасып ішу оңай шаруа емес, әсіресе қыстыгүні машақаты көп. Бір жақсы іс аяқталып, соның жанында тұрмыз бәрімізде. Ауыз су, таза су халыққа беріліп атыр. Міне өздерін көріп отырғандай, осы сұрақ 20 жыл бойы халықтың күткен нәрсесі еді. Мінекі сол орындалып, 21-ші жылы, 20-шы жылы ақша бөлініп, бюджеттен
республиканский бюджеттен ауыз су программасы менен 1 миллиард 200 миллион теңге ақша бөлінді. Бүкіл ауыз 100% артық әңгіме сөз, мен қосылмаймын, мен бәрін жерден алам, мен түген жерден алам деген сөз болған жоқ. Неге десеңіз, бұл халықтың 20 жыл күткен арманы, арманы. Осыған дейін суды родниктен алып, таза ма, таза емес пе, содан алып ішіп жүр. Шын айтса, құдықтың суы ащы болды, қатты болды. Енді мінекей қолдар арманға жетіп, біраз жақсылықты көріп атыр. 20 жылдан астам уақыт бойы суды құдықтан ішіп, сақылдаған сарайызды шанамен тасыған Сачиков ауылының тұрғындары тіршілік нәрі жеткеніне қуанышты. Су құбырлары мен желілерін тарту жұмыстары 3 жыл уақыт аралығында жүргізілген. Қазіргі күні сапалы ауыз сумен ауыл халқының 100% қамтылып отыр. Мы очень много лет ждали эту воду. Біз біраз жылдар бойы күттік. 20 жылдан астам уақыт десемде болады. Құдық болғанымен оның суын қайнатып ішетінбіз. Кір жуғанда кіріміз ашылмайтын. Қысты күні мүлдем қиын. Егде жаста шанамен су тасу оңай шаруа емес. Ал қазір қуанышымызда шек жоқ. Бәрі үйімізде бар енді. Барлық ауыл тұрғындарының атынан алғысымды білдіремін. Аудан көлемінде, оның ішінде ауылдық елді мекендерді орталықтандырылған сумен жабдықтау бойынша соңғы жылдары бірқатар ауқымды жұмыстар жүзеге асырылуда. Биыл ауыл ел бесігі мемлекеттік бағдарламасы аясында орталықтандырылған су желісі Сачиков елді мекенінде Ленин, Леонов көшелерінен бастап тартыла бастаған болатын. Енді міне барлық 7 көшені қамтыды. Бұл су желісінің құрылысын 2021 жылы бастаған болатынбыз. Осы уақыт аралығында біраз жұмыс атқарылды. Сүзгіден өткізуші және су тартқыш арнасында құрылғылар бірінен соң бірі салына бастады. Сонымен қоса ішкі тарату желісі де бар. Ол 21 шақырымды құрайды. Бұл нысанның жұмысы толық автоматтандырылған. Мемлекет басшысы келер жылдың соңына дейін барлық елді мекендерді орталықтандырылған су жүйесіне қосуды тапсырды. Инфрақұрылымдық жобаларға сондықтан басымдық беріліп, 2025 жылға дейін өңірдегі ауыл аймақ 100% тіршілік нәрімен қамтылады. Әлия Құлтанова, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы. Облыста жоғары жылдамдықта интернетпен қамтылған елді мекендер саны артып келеді. Мәселен, 2023 жылы Қостанай ауданында тағы 6 ауыл кен жолақты мобильді желіге қосылмақ. Сол сияқты барлық сала сандық жүйеге көшуде. Бүгінгі күні ауылға интернет желісін қосу жұмыстары қызу жүріп жатыр. Бұл тізімде осыған дейін ұялы байланыстың қиындығын сезінген Малаканов ауылының тұрғындары да бар. Қостанай ауданындағы аталмыш елді мекеннің халқы бұрын соңды цифрлық технологиядан алыс болғандарын айтады. Жақында Шалғайдағы бұл ауылға да кен жолақты интернет жеткен. Количество жителей 462 человека живут. Малаканов ауылында 460-тан астам тұрғын бар. 2022 жылы Теле-2 байланыс операторы орнатылып, интернет тартылды. Бұның барлығы ғылым мен инновацияның технологиялық серпілісі мен 250 қосу бағдарламасы арқылы жүзеге асырылды. Қазір ауыл азаматтары сапалы интернеттің мүмкіндіктерін пайдаланып келеді. 2023 жылы Октябр ауылдық округінің тағы бірнеше елді мекені мобильді желіге қосылады. Елена Мясникова, Малаканов ауылының тұрғыны. Бұған дейін интернеттің мүмкіндіктерін пайдалану үшін ауыл округі бүгіне қатынағандарын айтады. Енді тартылған желінің арқасында өміріміз өзгерді дейді ол. Ең бастысы облыс орталығында тұратын балалармен күнде хабарласуға мүмкіндік алды. У нас с интернетом, конечно, жизнь изменилась. Очень хорошую сторону. Интернет тартылып, қуанышымызда шек жоқ. Бұрын балаларым бізбен байланысқа шыға алмай алаңдайтын. Енді күнде хабарласып тұрамыз. Интернеттің арқасында өміріміз жеңілдеді. Зейнетақы келгенін телефон арқылы біліп отырамын. Дүкенге тауар алуға барғанда төлемді онлайн жасаймын. Бір сөзбен қаладағыдай тұрып жатырмыз. Аудан орталығынан Шалғай орналасқан Белозерка ауылының тұрғындары саусақпен санарлық орта мектеп бар. Аталмыш білім ошағының ұстаздары мен оқушылары жылдамдығы баяу интернеттің салдарынан оқу бағдарламасын уақытында игере алмай, қиындықтарға тап болғандарын айтады. Енді олар да сапалы интернеттің игілігін көріп отыр. У нас в Белозерке стал очень активно работать интернет. Қазір ауылдағы интернет сапасы жақсы, бұл тікелей білім саласына да әсер етіп жатыр. Пандемия кезінде оқушыларымыз онлайн сервистерді дұрыс пайдалана алмады. Мұғалімдерде де қиындықтар туындап жатты. Мектеп.кз платформасына кіре алмайтынбыз. Бейнероликтерде аяғына дейін жүктелмейтін. Енді бәрі басқаша. Қостанай ауданында интернет мәселесі кезең-кезеңімен шешімін тауып келеді. Ол үшін қарастырылып жатқан шаралар да аз емес. Мәселен, аудандағы 58 ауылдың 31-і кен жолақты интернетке тартылған. 2023 жылы да жұмыстар жалғасады, дейді Азамат Қашиев.
Екімін жиырма екінші жылы ұялы байланыс орнату бойынша біршама жұмыстар атқарылды. Он жеті ауыл төрт жи, ал алты ауыл үш жи интернетпен қамтамасыз етілді. Олардың қатарында Малакановка, Озерная ауылдары бар. Ағымдағы жылы тағы он елді мекенде осындай мүмкіндік болады. Төрт ауылда телеекі, ал алты ауылда билайн байланыс операторы өткізіледі. Бүгінгі күні Қостанай облысында 517 елді мекен бар. Оның 66% сапалы мобильді желімен қамтамасыз етілген. Егер де 33 ауылда интернет атымен жоқ болса, 146-сында ұялы байланыс нашар. Ақпараттандыру, мемлекеттік қызметтер көрсету және архивтер басқармасының басшысы атқарылып жатқан жұмыстардан бөлек пилоттық жобада әзірленіп жатқанын айтады. Ағымдағы жылы Жангелді және Амангелді ауданындағы 4 ауылға спутниктік байланыс орнатылмақ. Жанар Ержанова, Әлібек Сұлтанов, Қостанай телеарнасы. Болашақ бағдарламасы мен тағылымдамадан өтетін қызметкерлердің санаттары бекітілді. Бұл туралы ғылым министрлігі хабарлайды. 2023 жылы денсаулық сақтау, мәдениет, спорт, туризм, агроөнеркәсіптік кешен қызметкерлері, мектеп, колледж педагогтері, инженер-техниктер, мемлекеттік қызметшілер, сондай-ақ бұқаралық ақпарат құралдарының қызметкерлері үшін тағылымдама бағдарламасына 110 болашақ стипендиясы бөлінді. Биыл тағылымдамадан өтушілерге қойылатын талаптар күшейтілді. Енді олар конкурсқа қатысу үшін шет тілі бойынша емтихан тапсырғаны туралы сертификат ұсынады. Бұл болашақ стипендиясын тағайындау конкурсын жетілдіруге мүмкіндік береді. Сонымен қатар үміткерлердің жалпы жұмыс өтілі 3 жылдан кем болмауы керек. Соңғы 12 айда таңдаған мамандығы бойынша жұмыс істеуі тиіс. Сондай-ақ қабылдаушы шетелдік ұйымнан шақыру және кем дегенде B1 деңгейіндегі мемлекеттік тілден емтихан тапсырғаны туралы сертификат талап етіледі. Биыл болашақ бағдарламасының басым мамандықтар тізімі тағылымдамадан өтуге арналған 162 мамандықты көздейді. 2023 жылы тізімге бұлтты сервистер, ғарыш жүйелері мен инженерия, гидрогеология, прецизионды медицина, тестология және тағы басқа сұранысқа ие мамандықтар енгізілді. Өтінімдер ЕГОВ мемлекеттік қызметтер порталы арқылы қабылданады. Шетелдіктердің Қазақстанда қалу мерзімі қысқарды. Мигранттардың Қазақстанға келу және елде қалу ережесіне енгізілген өзгертулерге сәйкес Қазақстанға кіру үшін виза талап етілмейтін шетелдік елдер жалпы болу мерзімі 90 күннен аспауы керек. Бұл ережеге кімдерге қатысты? Қандай жағдайда ғана елде ұзақ мерзімде қала алады? Тілшіміз тарқатсын. Қазақстанға келген Евразиялық экономикалық одақ елдерінің азаматтары 180 күн ішінде тек 90 күн ғана республика аумағында бола алады. Ереженің бұған дейінгі кезеңдерінде шетелдіктер ел аумағында болу мерзімі аяқталғаннан кейін Қазақстаннан шығып қайта кіре алатын еді. Қазір бұл шараға өзгерістер енгізілді. Правила въезда и пребывания иностранных граждан Республики Казахстан. Түсінікті болу үшін былай айтайын, егер біз 1-ші қаңтардан 1-ші шілдеге дейінгі кезеңді, яғни жарты жылды алсақ, онда бұл уақытта Еуразиялық экономикалық одақ азаматы Қазақстанды жалпы алғанда 90 күннен аспауы мүмкін. Яғни наурызда 5 күн, қаңтарда 3 күн солай уақыт салып келуіне болады. Ең бастысы жалпы болу кезеңі 6 айда 90 күннен аспауы керек. 90-180 ережесі бізде әрқашан болған. Тек шекарадан шыққаннан кейін қайта кіруге болмайтыны, ол үшін 90 күн күту керектігі туралы нақтылау болмаған. Жаңа шектеулер кезінде уақытша тұруға рұқсат немесе виза алған шетелдіктерге қолданылмайды. Сонымен қатар Қазақстанда ем алып жатқан немесе елде отбасы мүшелерінің бірі тұрып жатқан болса, азаматтар 1 жылдан 3 жылға дейін тұрақтауға мүмкіндік бар. Мамандар осындай талаптардың халықаралық тәжірибеде де қолданылатынын атап өтті. Мәселен, Қазақстан азаматтары Беларусь және Ресей аумағында 180 күн ішінде 90 күннен аспайтын мерзімде бола алады. Для осуществления трудовой деятельности. Қазіргі уақытта барлығы автоматтандырылған, сондықтан арнайы органдарға келіп белгіленіп жүрудің қажеті жоқ. Сонымен қатар енді елімізде жұмыс жасап жатқан шетелдік азаматтар шекарадан өткен сайын құжаттарын әкеліп тапсырып жүрмейді. Біздің жүйеде бұның барлығы көрсетіліп тұрады. Заңға сәйкес нормативтік құқықтық актінің күші ол қолданысқа енгізілгенге дейін кіргендерге қолданылмайды. Яғни ережеге енгізілген өзгерістер 2023 жылдың 27 қаңтарынан бастап Қазақстанға келген шетелдіктерге қатысты болады.
Айта кету керек, аталмыш өзгерістер қаңтар айының 27 жылдызынан бастап қолданысқа енеді. Және Қазақстанға бұған дейін ертерек келгендер мерзім өткеннен кейін бұрынғыдай шекарадан өтіп бірден оралуға болады. Осы сәттен бастап қана жаңа ереже бойынша 90 күндік мерзім есептеледі. Айгерім Төлепова, Әлібек Сұлтанов, Қостанай телеарнасы. Кәмелетке толмаған балаларға берілетін паспорттар үшін мемлекеттік бажды 8 айлық есептік көрсеткіштен 4 айлық есептік көрсеткішке дейін төмендету ұсынылды. Бұл туралы салық және бюджетке төленетін басқа да міндетті төлемдер туралы заң жобасында көрсетілген. 2020 жылдан бастап ата-аналармен бірге шетелге шыққан жағдайларда 16 жасқа дейінгі балалар туралы паспортқа жазу талабы алынып тасталды. Осыған байланысты балаларға шетелге шыққан кезде жеке паспортты рәсімдеуді талап етеді. Бұл олардың отбасыларына қаржылық жүктеменің өсуіне алып келеді. Осыған байланысты кәмелетке толмаған балаларға берілетін паспорттар үшін мемлекеттік бажды 27600 теңгеден 13800 теңгеге дейін төмендету ұсынылды. Бұған қоса шет мемлекеттерге жиі баратын азаматтардың белсенді санатына ыңғайлы болу үшін 48 беттік парақтары бар паспортты енгізу ұсынылады делінген құжатта. Қаржы мониторинг агенттігі Қостанай облысы бойынша департаменті республиканың аумағына жоғары сапалы жалған шетел валютасын кіргізу және таратуға жүзеге асырған қылмыстық топты ұрықтады. Жедел іздестіру және тергеу іс-шараларын жүргізу барысында Түркия республикасының астанасынан елімізге жалған шетел валютасын жеткізу фактісі анықталды. Тергеу соты Қазақстан республикасының үш азаматына қатысты қамауда ұстау түріндегі бұлтартпау шарасына санкция берді. Түркия республикасының құқық қорғау органдары жалған валюта жеткізудің қылмыстық арналардың жолын кесу бойынша бірлескен жұмыс жүргізуге жұмылдырылды. Доллардың 28600 доллары сотқа дейінгі тергеу барысында анықталды және тәркіленді. Қаржылық мониторинг агенттігі ел азаматтарын сондай-ақ ел қонақтарын айырбастау операциялары кезінде қырағылық таныту қажеттігі туралы ескертеді және оларда банктердің мамандандырылған пункттері мен бөлімшелерінде ғана жүзеге асыруға шақырады. Ер есімі ел есінде. Облыстық полиция департаменті осыдан 3 жыл бұрын қаза тапқан Дархан Базарбаевты еске алуға арналған бірқатар іс-шаралар ұйымдастыруда. Естеріңізге салайық, тәртіп сақшысы бір отбасыға қауіп төндірген бұзақыны ұстау барысында мерт болған еді. Дархан Базарбаев әйелімен бала шағасын өлтірмек болған ер адамның қолынан өз қызметін атқару кезінде мерт болған. Қайғылы оқиға 2022 жылы Қостанай облысының Тобыл қаласында орын алған еді. Енді міне 3 жылдан бері полиция қызметкерлері өз әріптестерін еске алу күнін өзбей өткізіп келеді. Мы собрались здесь, чтобы отдать дань памяти нашему коллеге. Біз бүгін әріптесіміз Дархан Базарбаевты еске алу кешіне жиналып отырмыз. Ол өз ісінің нағыз маманы. Оның есімі біздің жадымызда мәңгі сақталады. 2020 жылы Шырақбек Қабылбаев атындағы академияның дәрісханаларының бірінде Дарханның есімі берілді. Облыстың әр бөлімінде оған арналған бұрыш қойылған. Біз Дарханды мақтан тұтамыз. Дарханға қызметтік борышын орындау кезінде көрсеткен ерлігі үшін Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен 3-ші дәрежелі айбын ордені берілді. Қазіргі күні оның құрметіне полиция департаментінің мұражайында бөлімшелерде ерлік бұрыштары ашылған. Сондай-ақ Дархан Қостанай облысы жастарының алтын кітабына енгізілді. Баламызды жоғында шығып бөлімінің басшысы Мұхтар Батайұлы, Заңға Асылбек, Капенішке еске алу шарасына қаза тапқан полиция қызметкерлерінің ата-анасы және ішкі істер органдарының қызметкерлері қатысты. Дарханды әріптестері өзге азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін өзінің жанын құрбан еткен бүгінгінің батыры ретінде еске алып жатыр. Айгерім Төлепова, Олжас Есенжігітов, Қостанай телеарнасы. Егер сіз беларустық нағыз былғарыдан жасалған аяқ киімдерді алуды жоспарласаңыз, онда Атлант сауда үйінде өтетін жәрмеңкеге баруға кеңес береміз. Аяқ киімдер Беларусь фабрикаларында тігілген, таңдау мол. Жәрмеңке 22 қаңтарға дейін жалғасатын болады. Бірнеше ай бұрын қостанайлықтарды сапалы киіммен қуантқан жәрмеңке тағы да өз жалғасын табуда. Беларусь аяқ киімдері кәсіби шеберлерінің қолынан шыққандығымен ерекшеленеді. Әр сатып алушының өзіндік ерекшеліктерін ескеретін беларусиялық аяқ киім өндірушілері ыңғайлы әрі жылы аяқ киімдер ұсынуда.
Обувь у нас выполнена вся из натуральной кожи. Сіздерді белорусиялық аяқ киім жәрменкесіне шақырамыз. Біздің аяқ киімдер қой терісінің шынайы былғарысынан жасалған. Әдетте барлық аурулар аяқтан басталады. Сондықтан жоғары сапалы аяқ киім сатып алу керек. Таңдау мол, ортодипиялық товарлар да бар. Бағалар барлығына қол жетімді. Сапалы аяқ киімді қол жетімді бағамен сатып алу мүмкіндігін жіберіп алмаңыз. Жәрменке бұған дейін еліміздің оңға жуық қаласында болған, былғарыдан жасалған сапалы әрі арзан өнімге деген сұраныс баршылық. Осы жолы сатушылар өнімнің бірнеше түрін тұтынушыларға ұсынып жатыр. Мәселен, әйелдер аяқ киімі 15 мың мен 45 мың теңге аралығында болса, ерлердікі 22-ден 45 мың аралығында. Мы очень благодарны этой фирме. Біздің осы аяқ киім фирмасына алғысымыз шексіз. Аяқ киім жәрменкесі кезінде жиі келіп алып тұрамыз. Аяқ киімдері өте ыңғайлы, әрі жеңіл. Кез келген жас аралығындағы жандар үшін өздеріне керекті затты алуға болады. Әсіресе 60 жастан асқан егде адамдар үшін таптырмас аяқ киімдері бар. Табаны тайғақ емес және жүріске де ыңғайлы. Осы фирмадан екінші рет аяқ киім алудамын. Таңдауыма еш өкінбеймін. Алда тағы осындай аяқ киім жәрменкесі болады. Болса, міндетті түрде келіп сатып алатын боламыз. Жәрменке ұйымдастырушыларына көп рахмет айтамыз. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай жәрменкелер республиканың көптеген қалаларында тұрақты түрде өткізіледі. Сұраныс бар жерде ұсыныс та бар. Бұл табиғи былғарыдан жасалған аяқ киімді жылы қой терісінде қолайлы бағамен сатып алуға болады. Қостанайда Беларусь аяқ киімінің жәрменкесі 22 қаңтарға дейін жалғасады. Рахат Сейтхан, Руслан Жабаев, Қостанай, телеарнасы. Бүгінгі келіп жеткен ақпараттар легі осындай, келесі кездескенше аман, сау болыңыздар.